Сәлем, достар! Сіздермен Мама Тони. Кешегі ойынның екінші бөлімін бүгін сіздерге салатын боламын. Мен кеше лава галтельді алғым келетін болатын. Вот, соны бүгінгі видеода ала аламын ба? Видеоны соңына дейін қарап, маған тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Так, мен мына жақта көршімнің несін, базасын көрейін десем, ол мені сабап жатыр ғой, достар, потому что мені алып кетеді деп қорқып жатқан сияқты. Мен де бір ұрайын да, базама барайын. Так, осы менің базам, достар, қараңыздар. Кешегіде, алдыңғы ойында осы заттарды алған болатынмын. Маған осы бала 87 беріп кетті. Ничего, ала салайын. Так, мына қараңыздар, менде осындай спагетти, туалеты, скелеты, анан сикс сикс сондай бірдеңелер тұр. В общем, менің базам нормальный. Енді мен 80 миллионға жетуім керек. Осылардың жиналған ақшасын жинап, 80 миллион жинап, өз галтелімді алу керекпін. Сосын барып күшімді көбейту керекпін, потому что мен ана жақта шығатын лаки блок, мықты лаки блокты алғым келіп жүр. Так, соны бүгін видеоның соңына дейін қарасаңыздар, өздеріңіз көретін боласыздар, мен алдым ба, жоқ па. Қазір барамыз магазинге. Так, міне, достар, алдым. Енді қараңыздар, секундына 26 плюс беріп жатыр ғой, достар. Бір перерождение жасап жібердім. Так, мені қараңыздар, диттай болып қалдым. Енді ары қарай күшімді жалғастырамын. Қараңыздар, достар, 26 секундына. И менің денемді қараңыздар, достар. Мен осы жерде видеоны сәл өткізіп жіберемін, потому что бұл видео ұзағына созылған. Менің бойымды қараңыздаршы, достар. Так, бірінші этажбен бірдей болып тұр ғой менің бойым. Так, қараңыздар, міне, достар, осылай өз күшімді жинап алдым. Енді менің күшім 50 мыңға жету керек қой, достар. Сол 50 мыңға жетсем, мен со ең соңғы нені қолға кіртетін боламын, лаки блокты. Так, менің балам келіп, менен лаки блоктарды сұрап жат. Соған подаркаға уақытша беріп тұрамын, что өзін дамытып алғанша. Так, бойымның өсіп кеткені соншалықты, қараңыздар, алудың өзі қиын болып жатыр ғой маған. Мына брейнроттарды алып берудің өзі қиын болып жатыр, достар, алынбай жатыр ғой, бойым соншалықты өсіп кеткен, гигантский болып. Достар, сіздер маған лайк басып тіркелдіңіздер ма? Алдыңғы видеода әлі маған онша лайк басылмаған. Сіздер мені қолдап кетсеңіздер, тез тез жаңадан видео шығарып тұратын боламын. Менің күшімді қараңыздаршы, достар, сіздер. Так, Айбек қасыма келді. Осыған қазір брейнроттарымды беріп тұрамын, сосын ол маған қайтарып береді. Так, қазір бізде осы жақта бірдеңе шықты деп жатты, но оған мен үлгермей қалдым. Енді мен соңғы неге барамын қазір, секреттен өтіп, безумныйдан да өтіп, өзімнің армандаған дейінші, армандаған лаки блогыма барамын. Сол жаққа барып, өзімді шынықтырамын. Так, достар, мен қазір секретный лаки блок алып келдім. Негізінде не шығатын, өзіме кішкене бірдеңе қойып қояйын. Так, маған шықты, маймыл шықты ғой. Так, горилла бірдеңе шықты, в общем, шимпанзе ма, горилла ма. Достар, атын білсеңіздер, менің комментарийіме жазып кетіңіздер. Мен бұл брейнроттың атын білмейді екенмін. Так, қазір Айбекке қалған подарктерді берейін. Так, беріп шықтым қалған подарктерін. Енді кішкене тағы өзімді жинап алайын. Так, достар, мен бойымды қараңыздаршы, жүрген жүрісіме қараңыздар. Еще талтайып жүрем ба, бірдеңе. Осыған мен ақша құртып жатырмын. Қазір кішкене ақша көптеу жинасын. Так, достар, сіздер менің каналыма тіркеліп, маған қолдау білдіріп, лайк басып отырсаңыздар, алдағы уақытта қызықты видеолар шығаратын боламын. Так, енді мен мына қазір неге келдім? Через 5 минуттан шығады деді. Қазір біздер Айбек екеуміз Осы жерде шығатын лаки блокты алатын боламын, достар. Оның үшін мен видеоны осы жерде тездетіп өткізіп жіберіп жатырмын, скоростьті көтеріп жатырмын, потому что видео ұзағына созылады. Так, қараңыздар, біздер тез тез істеп жатырмыз ғой. Скорость 5 х-қа көтергем. Аха, так, қараңыздар, достар, менің күшім қазір 55 000 болды, 55 000-нан өтіп жатыр. Егер мен о, шықты, достар, қараңыздар. Айбек енді ары қарай безумныйды алып кетсе, мен оны алып қашамын. Қараңыздар, алып қаша аламын. Ту, мына бір жер. Вот, алдым, достар. Мен деген ал, мен ана бір ұрып тастайын деді ғой, құрсын. Так, алдым. Енді, Айбек, сен ары қарай кетсең. Мә, достар, Айбекті бұрып ұшырып жіберді ғой. Так, достар, мен алып алдым. Енді аман есен үйіме, базама жетіп алайын. Ай, Айбек, ары қарай алып кет. Так, six seven-нан өтіп алсам аман есен. Так, алдыңғы видеода мені осы жақындаған кезде Чоп Чоп Сахур ұрып жіберген болатын бір лаки блокты алғанда. Так, Айбек, ары қарай алып кет. Так, алып үлгердім, достар. Неге, қолыма қараңыздар, өзім армандаған лаки блогыма жеттім ақыры. Достар, енді сіздер лайк басып тіркелмесеңіздер, мен сіздерге ренжіп қаламын. Қай жақта менің базам? А, ойбай, Айбектің базасына қояйын деп тұрмын ғой. Мына қараңыздаршы, достар, мен деген өз базама әрең сыйып тұрмын ғой. Мынадан үлкейсем, вообще кіре алмай қалатын сияқтымын. Мен перерождениесіз кіре алмай қалатын сияқтымын. Ана бала маған берші деп тұр. Достар, лайк бастыңыздар ма? Лайк басқан болсаңыздар, мен лаки блокты ашатын боламын. Айбек ана баланы қуып кетті. Так, ашып жатырмын, достар, не шығатынын көреміз. Ой, өзім әрең алдым, саған қаяқтан беремін оны? Айбек шапалақпен бұрып жатыр. Так, достар, бойымыз үлкен болғандықтан, мына жерде базада дұрыстап көрінбей жатыр. Айбек екеуміздің денемізге қараңыздар. Так, менде Матео шықты, Матео шықты. Айбекке көрінбей жатыр не алғаным. Маған айтады: «Сыртқа алып шық», — дейді. Так, сыртқа алып шығып көрсететін боламын қазір. Алынбай жатыр ғой, соның өзі алынбай жатыр. Мінекей, маған берші дейді. Қойшы, өзім әрең алдым, әрең жеткенде саған қайдан берем? Өзім әкеп берем саған тазадан. Так, достар, лайк басып, тіркеліп, Мама Тонидің комментариясына өзіңізге қандай ойын ұнайды, соларды жазып кетіңіздер. Алдағы уақытта сол ойынды ойнап шығаратын боламын. Так, ары қарай кетіп, екінші лаки блокты көреміз. Екінші лаки блокты ала аламыз ба? Чоп Чоп Сахур. Мына бала ізімнен жүгіріп келе жатыр, артымнан. Келдім жетіп. Енді келесі 5 минуттан шығады дейді, достар. 5 минутқа дейін мына жерде денемізді шынықтырып, күшімізді жинап тұрамыз. Так, мен жаңағы лаки блокты алдым ғой, иә, достар? Енді Айбекке әкеп берейін деп жатырмын. Айбек, Айбектің бойын қараңыздар, достар, менің прыжогыммен бірдей болып тұр ғой. Ол жаңа перерождение жасап келген. Так, достар, енді осы жерде бір минут қалды. Мә, аны шықты, ал Айбек кетіп қалды. Тап осы кезде бар ғой. Ойбай, ойбай, қашайық, қашамыз, қашамыз. Достар, сіздер лайк басып, маған қолдау білдіріп тұрсаңыздар, мен осы лаки блокты алып, Айбекке апарып беремін. Так, алып үлгердім, үлгердім. Ойбай, қатып қалды. Ал керек болса, теуіп жіберді ғой. Так, енді обратно барамыз. Секретныйдан өттік. Мә, ойбай, секретныйдан өте алмай қалдым, теуіп жіберді ғой. Капучино ла ма, анау кім еді, тралала ма? Чоп Чоп Сахурдан өтіп алайын. Так, мені ұрмай тұрыңыздаршы. Ах, келдім. Айбек те келді, ары қарай алып кетті Айбек. Так, мен аны алып алуым керек. Енді үлгеріп қашуым керек қой, в общем, мына жерден. Достар, кәне, лайктарыңызды аямай басып отырыңыздаршы, мен көрейін. Сіздер лайк бассаңыздар, мен осы лаки блокты Айбекке әкеліп беремін. Үлгермей қалдым, достар, уақыты бітіп қалды. Той, сіздер маған лайк баспаған сияқтысыздар. Перерождение жасап жіберейін, достар. Так, перерождение жасадым. Қараңыздар, кәттай болып қалдым. Енді ренжімейді, ренжімейді деген үміттемін. Айбек маған подаркілерімді, брейнроттарымды өзімнің қайтарып беріп жатыр. Өзім дамып алдым деп қайтарып беріп жатыр. Достар, сіздермен бірге болған Мама Тони. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, Мама Тониді қолдап кетіңіздер. Алдағы уақытта қызықты видеолар шығаратын боламын. Достар, менің брейнроттарыма қараңыздар, мен қандай болып дамып кеттім. Спагетти туалет, 666 Матео. Еще маған Айбек мынандай тракторын берді ғой, достар. Айбек осы тракторды алып алған. Қараңыздаршы, маған бәрін беріп жатыр. Достар, сау болыңыздар, саламат болыңыздар. Менің қазақша контент каналыма тіркеліп, Мама Тониді қолдап кетіңіздер. Сіздер мені алтын саусақтарыңызбен лайк басып, қолдап тұрсаңыздар, мен мотивация алып, көптеген ойындар шығаратын боламын. Қош, сау саламат болыңыздар.